Сол прямой эфир туралы бір-екі сұрақ. Бізде қатысушылар бар, которые прямой эфир үшін боғау сөйлеп, беттеріне сурет салып отыратын. Біреу жамандау, кейде шыбап кірген кездер болды, мойындаймын оны. Сенде болды шыбап кірген кезде? Шыбап кірген кезім болды, оны мойындаймын. Досан, сен ата-анам жоқ деп эфирде де айтқансың, бағана да бір сөзінде айтып қалдың, иә? Досанның балалық шағына оралайықшы. Оны қатты қозғағым келмейді, енді ренжіме. Анамнан 25 жасымда айырылдым. Әкем 9 жасымда қайтыс болды, ол кезде стресста болдым, былай айтқан кезде жаман. Артымда екі қарындасым қалды. Ол 99 жылы қарындасым балаусам оқытып жүрген ол жылдар. Сол бір ауыр кезеңдер болып кетті да. Мамапаңмен тағы да бір жүздесу мүмкіндігі болса не айтар едің? Әкемді құшақтау сөйлеймін, анамызды да құшақтап. Всем сәлем, не әңгіме YouTube жобасының тұрақты көрермендері. Сіздерге бүгін тағы да бір шынайы сұхбат ұсынбақпыз. Бүгін бізде қонақта спикеріміз Қосайық жобасының 3-ші сезонының қатысушысы Досан Көкеев. Досан, қош келдің. Уағалейкумассалам, қош көрдік. Досан Қосайықта 3-ші сезонда қатысушы болған, 4-ші сезонда үміткер болған. Не себепті? Не себепті деген кезде осы тақырыпта бастадым да, осы Қосайықта 3-ші сезонында отырып, бір жағынан неден өзім жалғыз шығып кеткенде болмай қалды. Ойлағанмын, осы жерде той жасап, осы жерде бақытты, осы жерден шығам ба деген ой оған жалпы. Енді қазір болмай қалды да ол. Сол енді 4-ші сезонға бағымды сынап келгенім ғой. Енді ол көреміз, уақыт көрсетеді. Енді Камиламен таныстық, ары қарай уақыт көрсетеді. 3-ші сезонның соңында бір қатысушының үміткеріне танысып көруге ұсыныс жасағансың, иә? Хиджаптағы қызбен. Ол қызбен жазда кездестіңдер ма? Неге арақатынас құра алмадыңдар? Ол тақырып күнде сұрайды, дайректтан да жазады. Жалпы ол себеп екеуміз кездестік, эфирден кейін мен Талдықорғанға кетіп қалдым да, бір ай сояқта болдым да, арақатынасымыз дұрыс болмай қалды, кездесе алмай қалдық, сөйлесе алмай қалдық. Ол да бір жағынан да түсінді ғой. Ол да айтты, енді екеуміздің түк шықпайды деген сияқты, кішігірім. Бір жағынан оның оқуы болды, 2 жыл оқуы болды, арақатынасқа енді үйленуге барамадық, сол түсіндім да. Ол да тоқтатты, екеуміз екі жақтан, екі тараптан түсіндік. Эфирден кейін қанша рет кездесу болды ол қызбен? Эфирден кейін 2 кездесу болды. Соңғы рет больницада жатқан кезде бардым, қал жағдайын сұрап, сол жерде нүктесін қойдық. Не деп? Енді дос ретінде араласақ, енді мен де бір жағынан түсіндім, ол қыз әлі үйленуге дайын емес. Енді ішіне кіріп шыққан жоқ ма, примерно түсіндім да, 2 жыл оқуы бар әлі. Сол жағынан түсіндік та, екеуміз ол да түсінді, мен де түсіндім. Тұрмысқа шығуға жоспары жоқ әлі? Тұрмысқа шығу жоспары жоқ әлі. Оқуы бар 2 жыл. Енді сөйлеген кезде әзілдесіп сөйлейсің, всегда көңілді жүресің, е? Досан арақатынаста қандай қызбен? Біз енді көрген жоқпыз, енді эфирде құрастырған жоқсың ғой? Құрастырған жоқпыз. Мен бұлай жалпы серьезный болуға да тырысам, басында айтқан, мен білмеймін, мен елді күлдіртем деп ойламаймын да, сөйлеген мәнерім солай, подачам солай кетіп атады да. Потом мен тума талант. Тума. Осы жерде айтып кетсем, мен атам сондай көңілді, сондай әзілқой кісі болған. Отырған жерінде бәрін күлдіртіп, әңгімені жіберіп, сөйтіп отыратын. Содан бізде кішкене қанда бар да. Мен өзім жалпы тұйық бала болған. 8-9 жасқа дейін сөйлемейтін, ешкіммен араласпайтын. Ақырын уақыт өте келе адам өмірі үйренеді екен. Мен ол жерге тақырып не ғой бұлай. Қызға дегенде келген кезде мен серьезно сөйлесем, әзілдейтін кезде әзілдеймін. Енді мен өзім фраза мынандай да, көңілді, көңілсіз жүргім келмейді да. Қыздың күлдіртіп, сол жақсы жағынан көрсетіп өзімді. Бір эфирде айтқансың, арақатынас қызбен бірге құрғам, 1,5 жылдай деп, сол неге сәтсіз аяқталды?
ол сәтсіз аяқталған. Екеуміз мен о қызбен үйленем деп ойладым. Екеуміз жүрдік, үйленеміз деп ойладым. Bir жақтан әке-шешесі қарсы болды. Әке-шешесі неге қарсы болды? Ол білді да, мен айттым да, мен әкем жоқ, шешем жоқ, қайтыс болған. Сол жағынан да, кішкене сол тараптан да керек емес деді. Сол ол қызды аттастырып жіберді. Аттастырып, сол қыз үйленіп кетті. Сол мен тұрмысқа шығып кетті. Тұрмысқа шығып кетті, өзім қалдым. TikToktан прямой эфирден шықпайтын едің, алдындағы сезонда, осы күнге дейін енді. Қазір TikTokта вообще досан үшін көрінбей кетті? TikTokта басында оны мойындаймын, басында кірдік, қосаққа келген кезде, білмеймін енді, сондай бір хит болып кеттік па, қызықты адам көп болды. Сол ақша таптық енді, кішігірім, тиын тебек, доллар, моллар тап. Сол уақыт өте келе, уақытша екен енді. Кішкене қосақтан біттік, потом уақыт өте келеді. Адамдар да аз болды да, потом өзім көп кірмей кеттім. Ол үшін күнде кіріп отыру керек екен да. Мен кейде кірем, кейде кірмеймін. Сол мән бермедім бе TikTokқа. Сол ең артынан кірмей кеттік қой сол. Сол прямой эфир туралы бір-екі сұрақ. Бізде қатысушылар бар, который прямой эфир үшін боғау сөйлеп, беттеріне сурет салып отыратын. Сол батыл үшін. TikToktан табатын 5-10 теңге үшін, олар туралы не айтасың? Олар туралы айтсам, енді өзім де ойнадым, мойындаймын, бет сызу болды. Енді ондай қатты емес, біздікі топ бірінің атын жазасын, ананың атын жазасын. Енді ол әр адам әрқалай. Енді TikTok сонысымен қызық, сен анда жексұрын болып, сен сөйтіп отырсаң, адам негативті халық жақсы көреді. Басқа енді отырған адамдарға ешкімге кірме деп айтпаймын. Ол жарты әлем кіреді екен ғой TikTokқа, біз ғана емес, Қазақстан емес, бүткіл әлем кіреді. Енді мен о жағынан сөзін шыны керек, мен енді кірмесін, бүйтпесін деп айтпаймын. енді осы жерде отырған адамдар да бар, нан тауып, кәдімгідей тұрақты бір жұмысы. Мен сөйтіп ойладым, мен кіріп осылай до конца отырамын деп, жоқ, уақытша нәрсе екен. Ол үшін білмеймін, біз ана негативқа сынып кетеміз ғой, ана біреу боқтайды, аттанады. Енді ол жерде де болды, енді боқтық сөз айту болды, біреу жамандау, кейде шыбап кірген кездер болды, мойындаймын оны. Сенде болды шыбап кірген кезде? Шыбап кірген кезім болды, оны мойындаймын. Енді халықтан несін жасырасың, потом ертесі кіресің, ой, мынау алқаш кірді ма деген сияқты. Серьезно айтам. Енді содан уақыт өте келе, сол сөзін білесіз ғой, мен бетке айтамын бәрін. Потом былай сүйкімсіз болып кетесің. Содан аздап тоқтаттым. Содан кейін өзім жұмысыма бардым енді. Енді еңбек етсең ерінбейді да, адал еңбекпен сөйтіп қазір адал еңбекпен бұрын жұмысында жүрмін. Эфирде отырған қатысушылардың беттеріне жазу жазып, боғау сөйлеп отырғаны сен үшін дұрыс емес? Мен үшін ба? Енді қазіргі қатысушылар ма, қазір отырған? Қазіргі болсын, бұрынғы отырған. Иә, енді бір жағынан сені, бізде де ошибка болды. Бір жағынан олай керек емес деп ойлаймын. Сен қаншама хал алдында отырсың. Сонадан шығып, TikTokта басқаша болсаң, сен маскаң шешілді да. Эфирде мәдениетті болып, күшті болып отырасың. Сен былай шыққан кезде, эфирға шығып, TikToктың әлеміне кірген кезде, өрді боғау сөз айтып, аттандап отырғаның дұрыс емес деп ойлаймын. Енді бәріміздің басымыздан өтті. Енді бір жағынан қазіргі қосаяқтың отыратындарға енді құлақтан алтын сыраға керек емес деп ойлаймын. Кір енді мәдениетте отыр, сөйле, жақсы жағынан аттандап, боқтап, керек емес деп ойлаймын. Жаңа айттың енді TikTokқа кірмеймін, жиһаз жасаумен айналысып жатырмын деп, бұрынғы жұмысыңа оралдың. Жұмыстарың қалай, айлық табыстары? Енді Аллаға шүкір болады, айлық табыс аздап. Енді күнкөріс. Енді айына десем, былай есептесем, бір 300-350 шығады Аллаға. Бізде қалым, объем дейді. Біз қалай бітіреміз, ақшасын солай алып отырмыз да. Бұрында соған істеген еңбек қой, енді өзім мебельмен айналысқаныма 5-ші жыл болып баратыр екен. Енді соған қалыптасып кеттім. Алматыда пәтер жалдап тұрасың? Әлде өз үйің бар? Пәтер жалдап тұрам. Үйім Талдықорғанда, ауылда.
Эфир туралы тағы да бір сұрақ. Сен үміткер болған кезде эфирді жарасың. Оны мойындау керек. Мойындау керек. Қазір де енді үміткер болып тұрсың, тоже эфир жардың. Досан вообще үміткер кезде Досан вообще басқа. Бірақ өткен сезонда қатысушы болған кезде біз сол жарған Досанды таппай қалдық. Иә, ол сондай екен. Ол үміткер болып келу басқа, анда қатысушы болып отыру басқа, пікір айту басқа екен. Түсіндім оны бар ғой. Ана жерде отырып аласында құлақта наушник, не айтып сөйлей бересің да. Ана жерде пікіріңді айтайын. Наушник емес, петличка. Петличка айтайын десең, енді жетпейсің да, микрофонға жете алмай қаласың, пікіріңді айта алмай қаласың. Ол қалай айтсам болады енді. Енді үйренбеушілік қой деп ойлаймын. 3 ай аз болып қалды ма деп. Соның бәрі маған айтады, неге қатысушы болған кезде көп пікір айтпайсың, сөйлемейсің деген сияқты. Яғни сен до конца ашылуыңа 3 ай жетпей қалды. Енді 3 ай жетпей қалды. Есіне тақырыпқа кіре алмай қалдық та ол. А то біз тағы да басқаша Досанды көретін екен. Басқаша Досанды көрсетеміз. Бұрында енді КВН ойнағаның енді білініп тұр. Білінеді сөздеріңнен, сөйлегендерің, іс-әрекеттеріңе. Сол КВНді неге до конца жалғастырып, қазіргі КВНщиктер сияқты бір сериал түсіріп, соны қуаламасқан до конца? Ол кезде енді оқып жүрген кезде, ол кезде қатысып жүрдік. Иә, маған айтқан, былай талоранға шығып, тағы да бар қатысайық деп. Сонымен сол кезде мен таңдау жасап кеттім да. Менде таңдау болды, или күрес, или КВН. Сонымен күреске кетіп қалдым, алданып. Сол күреске кетіп қалдым да, күресте жүрдім. Тренировкада жүрдік, анда жүрдік. Потом сол балалықпен бар ғой, бастай алмай қалдық та дұрыс. Таңдауым жасай алмай қалдым сол кезде. Болыс еді. Потом Алматыға кетіп қалдық, арман қуып. КВН-де жайынша қалды, күресте жайынша қалды. Күрестен де результат болмады? Результат болды. Ол кезде күресте жүрген кезде Алматыға бару керек болды, күресті ұстау керек болды. Былай айтсам, өзімде мақтанбаймын, енді спорт жағынан барым да, спорт жағынан барым. Сол кезде бір өкінетім, күреспен до конца кету керек еді деп ойлаймын да. Бір жағынан өкініш бар. Бір күреске барып, бір поддержка болды, демеушілер болды, мықты ағалар, күреске бар, до конца қатыс. Сол Алматыға бару керек деп, Алматыда бір. Менің ойымша жақсы КВНщик, актер шығады деп ойлаймын. Бір жағынан иә сөйтіп ойлайды, халық деп ойлайды, бір жағынан киноға барсаш дейді, бір жағынан. Енді біз рөлді ойнай береміз, өмір үйретеді екен. Неше түрлі біз үйретеді. Бір жағынан ойда болған киноға, неге кастингкада барайын деген ойлар болған, ол кезде барамадым, қу тіршілікпен жүріп қалдық. Біз болашақта Досанды телеэкран арқылы сахнада болмаса сериалда көруіміз мүмкін. Мүмкін, алла бұйырса. Енді Досан, сен ата-анам жоқ деп эфирде де айтқансың, бағана да бір сөзіңде айтып қалдың, иә? Досанның балалық шағына оралайықшы. Жалпы ата-анаңнан айырылған кездер қалай болып еді негізі? Қанша жасыңда? Ата-анадан айырылған кездер. Мен анамнан 25 жасымда айырылдым. Әкем 9 жасында қайтыс болды. Ол кезде балалық болдық, түсінбедік. Әке қайтыс болды. Сол аңсайды екенсің, әкенің қадірін сол кезде уақыт өте келе түсіндім. Сол арасында 25 келген кезде анам өмірден кетті. Өте қатты ауыр болды, өте стресста болдым, былай айтқан кезде жаман. Артында екі қарындасым қалды. Ол 99 жылы қарындасым бала болсам оқытып жүрген ол жылдар. Сол бір ауыр кезеңдер болып кетті да. Енді айырылған ешкім басына бермеймін. Анасы барларды айтам, қазір қадірлеп, құрметтеп, аяғынан сүйіп, жылы суға салып. Сол өкініш бар, иә, анам. Көп зат бар, айта алмай кеткен бір өкініштер бар. Енді тағдыр ғой, енді Алла тағаланың маңдайына жазғаны шығар. Аллаға шүкір, анама көп рахмет, осы күнге жеткізіп, оқытып, тоқытып, ер жеткізіп, дүниеден өтті.
енді өкініш бар, өте өкініш бар. Анам тірі болса екен деп армандайсың, қасымда болса екен. Қосаяқ жақсы көретін ол кісі, анам қосаяқ қатты жақсы көретін, сүйіп тыңдайды. Кейде ойлаймын, қосаяққа барып, ол дүниеде жатқан кезде көріп жатқан шығар, оны ұлыңыз осында жүр деп. Енді тағдырдың жазғаны ғой, өкінішке орай. Мама папаңмен тағы да бір жүздесу мүмкіндігі болса не айтар едің? Жүздесу мүмкіндігі болса, анамды, сізді қатты жақсы көремін анам деп, әкемді құшақтау сен, анамды да құшақтап. Енді мынандай тақырыпты ойламадым болады деп, енді анамыз көп айтатын нәрсе, маңдайынан иіскеп құшақтап, соны айту сен жақсы көремін сізді анашым, рахмет сізге көп осы дүниеге алып келгеніңізге себепкер қылып. Тағдырдың жазғаны енді сынбау керек, ең бастысы. Кейде айтады, анадан айырылған жаман. Бір жыл ма стресте жүрдім, қатты не істеймін, қарындасым не болды, ағам жалғыз қалдық деген сияқты. Сондай уақыт өте келе сынбау керек екен. Енді сынбау керек, қандай болып қалдым, солай болып. Мінез, анам постоянно айтатын, мінезіңді көрсетпей ешкімге, тәкаппар болма, ақылын айтатын. Сол ақылмен өстік. Қазір ешкімге жаманшылық тілемейміз, әйтеуір өзімізбен өзіміз күнімізді көріп, Аллаға шүкір, ел қатарлы жүрміз. Анама рахмет, осы күнге алып келгеніне, әкеме де. Сондай. Папаң өмірден кету себебі ауырып қалды ма? Енді әкем өмірден кету себебі сол. Оны қатты қозғағым келмейді, енді ренжіме. Соны ауру болды. Соны себеппен болды. Анам тоже ауырды, жүректен. Емдеттік, Алматыға алып келдік, емдеттік, Талдықорғанға да бардық. Емін таппады, бір жағынан емін таппады да, сол ауылға өзі сезгендей ауылға апарыңдаршы мені деген, ауылға апарыңдаршы. Соңында, кезінде ағам қолында болды, біз Алматыда қалдық, екі қарындасым қасымда болды. Сол бір кішкене өкініш бар. Соңғы звондаған кезде дұрыс сөйлесе алмай қалдық. Сол кезде өмірден кетейін деп жүргенде бір 2-3 күн қалған кезде звондайтын. Мен де звондаған кезде қатты бір ашылып сөйлесе алмадым, анамды қалыңыз қалай деп өкініш бар. Сол өкінен кейде сол кезде звондаған кезде дауысын естіп, не айтады. Адам іздейді екен, адам қайтыс болады алдында, жан-жақты звондап, біз оны білмедік, 25-те болдық, жас болдық қой, бір жағынан жастықта бар арасында. Бір өкініш бар, бір анам дұрыс сөйлесе алмаймын. Соңғы кезде қайтыс болатын алдында кейде бір өкініш бар. Ол кезде сен кісінің қасында емес едің, Ол кезде Талдықорғанда болды, мен Алматыда болдым. Соңғы күндері звондап, күнде звондап жүретін. Ботаға қарындасыма звондайды, қарындасым арқылы сөйлесеміз. Кейде бір сондай бір сөйлессем екен, сол өмір қайтадан артқа айналдырып, не айтады, не істейді, қалай өкініш болады екен. Сен қазір барса жандарға айтамын, аналарыңызды құрметтеңіздер, күнде звондап тұрыңыздар. Енді қадірін түсінеді екенсің, анаң болмаса. Әрбір жанға айтам, звондап, телефонына звондап тұрыңдар постоянно. Ана деген орны бөлек. Басқа сұрағыңыз. Менде андай бір сұрақ бар. Саясатқа қаншалықты қызығады деген досам. Саясат көре ма, қызыға ма, зерттей ма? Вообще Қазақстанда не болып жатқаны қызық па? Саясатқа енді кішігірім саясатты білеміз. Қазақстанда не болып жатқанын ол бәрі біледі. Қазақстанда енді қымбатшылық солғы көріп жатсың. Өзі Россиядан көшеді, квартираны көтеріп сатып, қазақтар тұрып жатқан, семейный қазақтарды шығарып, орыстар тығып жатыр. Қымбатшылық. Енді білмеймін, Алматыда өмір сүру қиын, бәрі қымбат. Саясатқа келген кезде біз енді халық не дейді, айтады.
айтады, қояды. Билікте отырған адамдар, олардың іс-әрекеттері ғой бәрі. Енді оларға да ештеңе дей алмайсың. Енді бұл политик қой. Бұл жоғары жақта біз шеше алмаймыз ештеңе. Жоғары жақта отырған политиктер солар шешеді. Біз қазақ тыныштық халық үйреніп қалғанбыз ғой. Шүкір Аллаға, шүкір соғыс жоқ, әйтеуір еліміз тыныш деп. Енді бөліп жарып айтқым келмейді. Енді бүйту керек, сөйту керек деп енді уақыт көрсетеді оны. Көз қарасым былай дұрыс. Жаңа Қазақстан құраламыз деп ойлайсың ба? Жаңа Қазақстан құраламыз деп ойлаймын енді. Енді биліктегілер ауысып, бір халықтың қамын ойлап, осы халықты көтеріп, кішкене бір басқа бір системада енгізіп, бір арабтар сияқты өмір сүруге болатын Қазақстан ғой, жалпы былай айтсақ. Енді білмеймін, сондай жағдай. Қазақстан болады шығар деп ойлаймын. Кішкене үміт бар, шүкір болады. Саясат туралы көресің, бақылап тұрасың? Бақылап тұрамын, жаңалықтарды көріп тұрамын, не болып жатыр. Сол бая Қазақстанда не зар жылатқан, сол бая бағалар қымбат, продукты қымбат, анау қымбат, мынау қымбат, қымбатшылық, зарплата аз. Халық өзі кредитқа кіріп алған. Енді мойындаймын, менде кредитім бар енді. Мойында көрем, бәріміз кредиттамыз ғой қазір, тек қана кредитқа ғана жұмыс істейміз. Бір тамағым деген сияқты ғой. Енді уақыт көрсетеді, енді басында ойлайтын, осы зарплаттан зарплатқа деп. Енді шүкір қазіргі жұмысым жақсы, жетеді. Енді адам басы істесе, өз әрекет істесе, өз еңбегін табады. Бір басында қанша кредит бар? 3 кредитім бар. Сондай жағдай, тағы да кредит туралы сұрақ қоймам. Түсінікті. Осымен біздің Досанмен болған интервьюіміз соңына жетті. Досан, саған көп рахмет. Саған рахмет. Жауаптарыңа. Сенің орның сахна. Мен өз басым сені сахнадан көргім келеді әлде. Рахмет. Аман сау бол. Не дейміз? Саған да рахмет, көп болса шақырып, өмірімде бірінші рет интервью алып отырмын. Рахмет. Пока енді үлкен жұлдыз болып кетпейінше ұстап алайын дегенбіз ғой. Рахмет көп. Сұхбатқа келгеніңе, уақыт бөлгеніңе саған көп рахмет. Құрметті көрермен, интервью ұнаса комментарий жазыңыз, лайк басыңыз. Келесі кім сұхбатқа келсін, оны жазсаңыздар болады. Ученский всегда сіздермен бірге. Мейлі, Досан. Все, жақсы.